орнатуда. Арена қызметкерлері бірінші болып Алматы командасы бөліктер сериясын бастайтын сияқты. Дмитрий Еремеев қазір қақпаға орналасуда. Соққы жасайтын ойыншы әзірше көрінбеуде мұз айдыннан. Алматы командасы тарапынан менің ойымша Димагин, Бурделев, Белгебаев болуы мүмкін. Ал Теміртау командасы сапында бүгін жақсы өнер көрсеткен Буяльский, Каролинский және мүмкін Памтак. Осындай менің жорамалым. Алғаш құрымалым дұрыс болып шықты. Сергей Димагин және Еремеев жеңімпаз болып шықты. Ол бөліктер сериясында, яғни алғашқы мүмкіндігін жүзеге асыра алмады Алматы командасы. Кезек теміртаулықтарда және Евгений Каролинский шығып отыр. Алғашқы соққын бағыттауға команда капитаны. Үреш сықырғын берді. Каролинский, Мальгин және Каролинский жеңімпаз. Дәл соққы жасай алды қақпаға. Яғни есеп 1-0. Бөліктер сериясында теміртау командасы алға шығып отыр. Жалпы бүгінгі ойында да солай болған, естеріңізге сала кетейін. Аса жақындай қоймады қақпашымен, сондай бір орташа қашықтықтан соққы бағыттаған екен. Ал Евграфов Алматы командасы сапынан екінші соққыны бағыттайтын. Соққы қақпа бағанына тиіп отыр шайба. Жақсы жылдамдықпен келген екен, бірақ сәл сәттілік жолдас болмады Александр Евграфовқа. Теміртау командасы тарапынан екінші соққыны бағыттайтын Андрей Буяльский төреш сықырғын беріп отыр. Мальгинге қарсы аңғапталмен және бұл соққы қақпадан қиыс кетті. 1-0 есебі қала бермек. Екі соққы қорытындысы бойынша үшінші соққыны орындайтын Алматы командасы тарапынан әзірше бізге көрінбеуде Ефимов болуы тиіс. 13-ші нөмірдегі ойыншы Алексей Ефимов. Соққы тамаша, өте жақсы алдай алды. Дмитрий Еремеевті 2-3 мәрте алдамшы іс-қимылдың арқасында ашық қалған қақпа бұрышын көзге алдым. Қараңыз, өте жақсы, өте жақсы шебер орындалды десе болады. Бұл бұлит, бірде бір осылайша бұлит. Ал үшінші соққы Теміртау командасының сапынан үшінші соққыны орындайтын Данила Марушев. Данила бұл соққы да қақпа бағанына тиіп отыр. Яғни Алматы командасы есеп теңестіре алды дегіміз келеді. Енді тағы бір ойыншыдан соққы бағыттайтын болады командалар. Алматы командасы тарапынан Белгебаев шығып отыр. Ал бұл Марушевтің соққысы қақпа бағанынан қайтқан екен. Нұрсұлтан Белгебаев өз бағын сынап көрмек. Жоғары жылдамдық, тағы да соққы тамаша. Жақын бұрышты дәл көздей алды. Алматы командасы алға шығып отыр. Нұрсұлтан Белгебаевтың өте дәл соққысынан кейін әрине бұндай соққыларды қайтару өте күрделі шаруа. Василий Москалев Теміртау командасы сапынан бөлікті орындауға шыққан екен. Соққы Мальгин. Жарайсың, Мальгин бұл соққыны қайтарып отыр. Екіде бір есебі. Бесінші соққы, яғни бұл соққы қазір нәтижелі болса, Алматы командасын бүгінгі ойындағы жеңіспен құттықтай береміз. Соққыны орындайтын Болат Хаматов. Көрермендердің бәрі шайба сұрауда. Бірақ оған Дмитрий Еремеев қарсы соққыны қайтарып отыр. Ештеңені сондай бір ойлап тапты деуге келмейді Болат Хамат. Негізі бүгінгі ойында жақсы өнер көрсеткен. Сол өнеріне сай соққы күтіп едім жеке басы өзім менің. Гусейнов шайба соғу керек және дәл солай, өте жақсы шебер орында Мұса Гусейнов. Есеп 2-2. 5 соққыдан кейін есеп 2-2. Енді қосымша соққыны орындайтын болады командалар. Өте тамаша соққы бұлит. Теміртау командасын қолдап келген жанкүйерлердің де
бізге ұсынуда режиссерлер. Иә, командасына жеңіс тілеп отыр. Каролинский енді алғашқы қателікке дейін өтетін болады бұл серияда. Каролинский біраз қиыс кетті қақпада. Евгений Каролинскийдің соққысынан кейін шайба. Ефимов, Алексей Ефимов өз командасына жеңіс алып келуі мүмкін әптен. Өте шебер орындаған, білесіздер алғашқы мүмкіндігін бұлеттер кезеңінде енді қанда шешім қабылдайды екен. Соққы Еремеев өз орында. Бұл жолы өзін алдап кетуге бермеген екен Демет Еремеев. Маскалев шығып отыр Василий кезекті мәрте. Дмитрий Мальгинге қарсы. Соққы Мальгин кезекті мәрте шайбаны қайтара алды. Бұл 7-ші соққы болатын. Естеріңізге сала кетейін. Алматы командасы тарапынан соққыны орындайтын Сергей Димагин. Кешіріңіздер. Сергей Димагин командасына жеңіс алып келуі мүмкін әптен. Және жоқ. Демет Еремеев және бас төреші шайба соғылған жоқ деген. Дегенді көрсетті өзінің іс-қимылымен. Яғни бұлеттер сериясы жалғаса бермек. Жақын болды негізі. Сергей Димагин өте жақын болды. Мұса Гусейнов. Бұған дейін жақсы. Нәтижелі бұлет жасай алған. Қазір жоқ. Бұл жолы Дмитрий Мальгин жеңімпаз болып шықты. Мұса Гусейновке қарсы текетіресте енді Евграфов, Александр Евграфов. 9-шы ма? Мен қателесіп кеткен сияқтымын. 5-ші бұл екенін бұл. Және соққы жоқ. Демет Еремеев аяғымен өте шебер ойнай алды. Негізі Евграфов алдап үлгерді қақпашыны, бірақ соңғы сәтте ғана Еремеев аяғын созып шайбаны тоқтатқан екен. Мен қараңыздар. Жарайсың. Данила Марушев шығып отыр Теміртау командасы тарапынан соққыны орындауға. 10-ші соққы. 10-ші бұлит. Бірақ Мальгин тамаша қайтара алды бұл. Әрине командалар бір-бірін ала алмауды, әзірше жалпы ойында бүгін солай өрбіді. Кезек Алматы командасында соққыны орындайтын Александр Воробьев. Негізгі уақыттағы Алматы командасы жалғыз шайбасының авторы. Бұлеттер сериясында да көзге түсуге мүмкіндігі бар. Соққы жоқ. Ескертті. Жалғаса беруде біздің бұлеттер сериясы. Бүгінгі ойындағы 12-ші соққы. Михаил Потапов шығып отыр бұл соққыны орындауға. Қандай әрекет қолданған екен көрейік бірге. Және гол. Теміртау командасы алға шығып отыр. Өте жақсы шебер орындай білді Михаил Потапов бұлитті. Және бір табан өз командасын жақындатып қойды жеңіске бүгінгі ойындағы. Яу, сол қолының үстінен жұмсаған екен шайбаны. Илья Кабзалов шайба соғу керек. Жоқ, Илья Кабзалов шайба соға алмады. Тиісінше Теміртау командасы бүгінгі ойында жеңіске жетіп отыр. Сол жеңістің 50%-ын Демет Еремеев алып келді деуге болады бүгінгі ойында. Жарайсың. Иә, қуаныштарында шек жоқ. Өте қандай бір эмоционалды қабылдады бұл жеңісті Теміртау командасы. Ол түсінікті. Ол түсінікті. Турнирлік кестеде өте маңызды. Зор бұл жеңістің 2%, яғни Алматы командасы болса 1%-ды ғана еленіп отыр. Осылайша бүгінгі ойын аяқталды. Ертең 12 қаңтар күні бұл екі команда тағы бір ойын өткізетінін айттық. Ал сіздерге өнер бүгінгі ойында тамашалауға көмектескен комментатор Азамат Мұратұлы келесі ойындарда кездескенше аман сау болыңыздар.